Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Ералы KZ. Бүгін мен сіздерге Deadbook видеос, Deadbook Minecraftқа мод тартуды үйрететін боламын. Ол үшін бізге Макадон МКП деген керек. Мен қазір сіздерге соны тартып үйретейін. Неха Макадон дейсіздер. Вот, міне, Макадон десеңіздер, міне, осыны жазып аласыздар. Бұл тартылғаннан кейін өзінің түрі өзгеріп кетеді. Макадонның түрі өзгеріп кетеді. Енді ішіне кіргеннен кейін мынаға реклама. Қазір күтіңіздер. А, міне, міне осы жерге былай жазасыздар. Deadbook. Көріп алыңыздар. Көрінбей тұрса, качествосын дұрыстап алыңыздар. Енді өйстіп іздейміз. А, вот. Бірінші тұр. Бұны үстінен басасыздар, мынаны басасыздар и мынаны басасыздар. И өзі сөйтіп тартылады, бірақ бұл менде бар. Маған вообще керек емес. Енді қараңыз. Майнкрафтқа кіреді. Қазір Майнкрафтқа кіріп болсын, сосын қалай қосу керек екенін үйрететін боламын. Так, достар, енді осыған кіргеннен кейін создать новый мир. Короче, өйстіп ашасыздар. Енді Deadbook'ты мен сіздерге қалай оны жасайды выживанияда дегенді оны және де обзор жасайтын боламын. Так, достар, қазір мынау кірді, а міне. Вот, творческий қоймай ақ қойыңыздар, бірақ мен сіздерге обзор ретінде творческий қойып жатырмын. Мынаны да қоспай ақ қойыңыздар. Так, қазір мен сіздерге қосатын заттарды үйретемін. Міне осыны, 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 короче, достар, бәрін қосу керек болады. Мынаны да. Қазір күте тұрыңыздар, достар. А, вот, достар, енді міне мой наборға кіресіздер. Қазір қатып отыр, өйткені менде толған мод. Вот міне Dead нот деген ба соны. Параметрден қоспайсыздар. Қазір создать етейін. Басыма кетті. А, вот міне. Енді қазір Майнкрафтқа кіріп болсын, сосын видеоны қайтадан бастайтын боламын. Достар, міне мен ойынға кірдім. Мына жақта жан жағымызда Deadbook'ты сататын адамдар жүр. Вот мен мынаны танитын шығарсыздар. Торговля етмен оған 10, ай, 15 алма керек, сосын сіздерге Deadbook береді. Тек Deadbook'ты сөйтіп аласыздар, бұны кездестіру керек. Және де мындай 3 моб бар. Бұл моб мұны танымаймын. Мына Deadbook'ты бірінші алған адам емес па? Ал мынау сол бағанағы монстр. Мына Deadbook. Мана сол Deadbookқа вообще өлмейді. Қараңыз. Мысалға адамды қазір күте тұрыңыздар, өледі. Вот. Бұл бірақ ана монстрлар өлмейді. Өйткені білмеймін мен оны. Қазір қойып көрейін мобтарды. Мына зомби. Қазір қараңыз, өледі. Так, өлмей жатыр ғой. Қазір сіздерге бұл түсінбей тұрмын. А, міне, слизень өлді. Слизень жарты бөлігі өлді. Слизень бәрі, короче. Осымен выживание ойнасаңыздар болады. Өте қызықты. Зомбилардан қорғана аласыздар. Мынау не өліп жатқан білмеймін, өртеніп жатқан үшін ба, бұл не, бірақ өлмей жатыр. Аттар бұлай өліп жатыр екен, достар. Қазір мен сіздерге бұны суға қойып жақтан көрсетейін. Өліп қалатын шығар. Өліп жатыр, достар. Бірақ неге бұл өлмей жатқан білмеймін, бірақ қызарып кетті мына Deadbook'тың арқасында. Жарайды. Паукты өлтіруге болады. Бәрін өлтіруге болады, бірақ мен зомбиді вообще түсінбедім, достар. Так, мына жақтан сіздерге тағы да обычный, ай, сіздер крипер өте опасный ғой. Соны қойып, және жительді қойып көрсетейін. Вот. Өле береді, любой өле береді. Енді сіздерге Осы мод ұнады деген ойдамын. Сіздермен болған Ерс KZ. Сау болыңыздар. Арнаға лайк басып, каналға тіркеліңіздер. Каналға тіркеліңіздер. Сіздерге айтарым, күніге бір подписчик или бір екі подписчиктен жиналып отырса, бір подписчик жиналса, күніне бір күнде бір видео саламын. Бір күнде екі подписчик жиналса, бір күнде екі видео саламын. Ал енді сіздермен болған Ерс KZ. Сау болыңыздар.